қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгін біз хиджаб деген тақырыпты әңгімелесетін боламыз. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Ал мен бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Устаз Гүлнар Ақойқызы және де ақын Асаба Ербол Оразбеков. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа жоғарыда айтып өткендей, бүгін біз хиджаб деген тақырыпты әңгімелесетін боламыз. Жалпы хиджаб кию дұрыс па, бұрыс па дегеннен бұрын мен сіздерге бір ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы хиджаб дегеніміз не? Ассаламу алейкум барша көзіңіз көрермен. Алдымен барша біздерді тамашалап отырған қалың ел қазағымен амандасып қояйық. Хиджаб деген үлкен ауқымды мәселе. Бұл енді діни тұрғысына жауап берсек, кең көлемді киім деген секілді дүниеге келеді екен. Өйткені мысалы Адам ата топырақтан жаралған, ал хауанамыз Адам атаның қабырғасынан жаралған. Яғни қабырға деген ет. Ал етті, ет бұрын бұзылама, жоқ, топырақ бұрын бұзылама деген жауап. Сондықтан ет бірінші бұзылып кетеді ғой. Сол ет бұзылмау үшін не істеу керек? Оны тоңазытқа салу керек, оны сақтау керек. Сол секілді бұл Адам ғалейхиссалам топырақтан жаралған, ол қалай жүрсе де оған жарасады. Ал енді қабырғадан жаралған дүниені оны дұрыстап аялап ұстау керек. Сол үшін хиджаб деген жаңағы әйел адамның әуреті. Біріншіден әйел адамның дене бітімінің сұлулығын жасыру. Сол үшін де ол кең көлемді киім оранып жүру, яғни әурет жерді көрсетпеу турасында айтылады. Енді бұл мысалы біздің қазіргі қоғамда араб елдерінде, Иран елдерінде, өзге мемлекеттерден көріп, мысалы хиджаб мәселесінен қорқынышпен айтып жүретіндер бар. Ол яғни қап-қара киім үлгісінде киіп жүрсе, ол енді шында да тұрпайы. Өйткені қазақта қара киім бір қазада болмаса, мысалы жолдасынан айырылған әйел адам болып есептелген. Сондықтан біздің көзқарасымызда ол кішкене тұрпайы көрінеді. Жақсы, Ерболаға қазір бұлған оралатын боламыз. Ал енді Гүлнар ханым, сіздің түсінігіңізде жалпы хиджаб дегеніңіз қандай? Мен түсінігімде хиджаб деген біздің жаңа Ербол бауырым айтып отыр ғой, арабтан парс елдерінен келген деп. Біздің түсінігіміз енді осы қазірде кейіннен хиджаб деген мен көріп біліп жатырмын, ести бастадық. Біздің балалық кезімізде кимешек деген болған. Сол кимешек пенен жаңағы ұзын бүрмелі көйлегі менен сыртында камзолы менен сонда киіп, апамыз кимешегін киіп келеді, ана жақтан енді керемет бір сондай бір әдемі кісілерді көретінбіз. Енді қазіргі хиджабқа менің енді көңілім толмайды. Бұл бізге өзіміздің немізге сай емес сияқты. Не себебі? Себебі дейсіз ғой, қазір жастар елік дейді. Елік деушілік бізде өте керемет. Мен енді жалпы халыққа мен топырақ шашпай, менің өзімнің ойым бұл хиджабты кимей. Осы мұсылман біз мұсылмандықты қабылдап, баяғыдан келе жатқан мұсылман болғандықтан, адам болғандықтан осы өзіміздің жас кезімізде, кішкентай кезімізде біз көз алдымызда бала кезімізде өстік, сонда тақия киіп жас қыздар кішкентай басында үкі қадап қояды. Кішкентай балалар тақия киіп ойнайды. Асық ойнайды, жаңағы қазақтың ұлттық ойындары бар ғой, солармен ойнап жүретін. Одан кейін кейіннен енді ол бала өседі. Өскеннен кейін жаңағы балиғаттық жасқа жеткеннен кейін әке шешелеріне қарап кішкене бала тәрбиелене басталады. Содан кейін бұл әке апалары, аталары намаз оқыса, намаз да оқиды. Онда да хиджаб ештеңке киген жоқ. Басына орамалын жаңағы байлап сөйтіп жүрді. Одан кейін Гүлнар ханым, қараңызшы, жалпы хиджаб кигенге өзім қарсымын деп отырсыз. Мен қарсымын. Бірақ жаңағыдай хиджаб деген ұзын көйлек, иә, барлық жерін жабық, иә, солай болып көрінеді. Сіз неге оған қарсылық білдіріп отырсыз? Біздің хиджаб кимей жүргенде де апаларымыздың
сирағын көрінбеді ғой, сирағы да көрінбеді. Басындағы жаңағы кимешегіменен киіп, үлкен ақшатыменен келе жатқанда, оғысын тамағы да көрінбейді, құрбеті ғана көрінеді. Енді қарасаң, мен енді өз басым жаңағы хиджаб киген адамға қарсым. Біздің, мен мысал мектепте, 41 жыл мектептесен, осы соңғы кездерде жаңағы хиджаб кию жөнінде ата-аналар өздерінің балаларын тәрбиелеп хиджаб кигеннен кейін, өзі кішкентай 3-4 жастағы балаларды хиджаб кигізіп қояды. Ол бала неге үлпілдеп, шашы желбіреп, бала ойнамайды. Ойнайды, бірақ үстінде жаңағыдай несі бар. Бір түрлі маған тұрпайы көрінді. Енді бұл Гүлнар апайымыздың да пікірі дұрыс шығар, бірақ мен өз ойымды айта кетейін. Мысалы, хиджаб деп отырғысыздар ғой. Хиджабтың да төркіні басқа елден шығып тұрған белгілі болып тұр. Хиджаб деп тұр. Осыны түсінбей жатқан қазіргі жастарымыз көп қой. Неге түсінбейді? Бірінші біз үнемі жастардан көреміз. Көрдіңіздер ме? Бірінші жастарды кінәлаймыз. Неге ата-аналар сол үрдісті баяғы бабаларымыздан қалған ұстаса, оны ұстаса, сол айналада жүрсе, ділімен дінін білсе, онда ұрпақ ешқайда ұзап бармас еді ғой. Сонда жалпы айтайыншы, қазіргі хиджаб киіп жүргендерге ата-аналар кінәлі деп отырсыз ба? Енді ата-аналар өздері түсінбегеннен кейін балалар кінәлайды ғой. Мен сізге бір басынан өткен жағдайды айтайын. Маған бір жас жігіт келді, туысқан еді. Келіп, Ербол, сізбен жеке бір сырлассам бола ма деді. Мақұл. Менің балам қазір 20-дан асты ғой, мешітке барады, намаз оқиды, мен қорқам дейді. Сен күлдім. Неге қорқасың? Клубқа барса қорқ. Басқа бір жерлерге бөтен барса қорқ. А мешітке барса неге қорқасың? Алланың үйі ғой. А сондай балаңа алаңдайтын болсаң, неге өзің намаз оқып дінді түсінбейсің? Сен дінді жақсы білгеннен кейін сенің балаңды ешкім алып кете алмайды. Ол басқа ағымға түсіп кетпейді. Міне мәселе осыда да. Сен қазақтың дінін, қазақтың салтын жақсы меңгерсең, неге алаңдайсың оның киіміне? Киімде тұрған ештеңе жоқ қой. Ал енді хиджабқа келетін болса, хиджаб дегеннің өзі өзге діннің киген киімі деп есептеліп тұр да, бұл жерде тұрпайы қорқатын ештеңе жоқ. Хиджабтың мысалы түр-түрі бар. Тек қана қап-қара киінбесе болды. Ол мысалы тойға барғанда ашық-жарқын көріп жүрміз, туысқандарымыз киеді мысалы. Қандай әдемі. Шабынып жүреді. Ол да енді кимешектен ешқандай алшақтығы жоқ. Қазіргі заманауи секілді деп көрінеді. Одан тіпті қорқып, оны бір үлкен ауқымды мәселе қып та айтудың өзіне онша мен енді келісе бермеймін. Енді Ербол аға айтыңызшы, жалпы қазір кішкентай қыздарына хиджаб кигізіп жатыр, иә? Бұл жалпы балаға қалай әсер етеді? Бала бала болу керек қой. Жоқ, біздегі мәселелердің бәрі соғымен келеді де, бала бала болу керек еді қой дейді. Біз баланың ықпалына қарай жүгіреміз. Жоқ, оның ұрлайтындай. Несін ұрлайды? Ол балаға сол бастан ата-ана үйретсе, ол соған қалыптасып өседі ғой. Біз мысалы, жаңағы балаға қай тілде тәрбие берсең, түбінде сол үлге қызмет қылады деген бар ғой. Әлихан Бөкейханның сөзі. Дәл де сол. Сен мысалы, балаға қандай нәрсе үйретесің, ол сонымен бойына сіңіріп өседі. Сонда сіз қазір жаңағы хиджаб киіп, иә, кішкентай қызына орамал таққан ата-аналарды қолдап отырсыз ғой? Қолдаймын. Мен қолдаймын. Бұл менің жеке пікірім. Әркім өзінің жеке пікірін айтады. Мен қолдай алмаймын. Себебі біз баланың жастықтан, жаңа айтып отырсыз ғой, жастық шағын ұрлады деп. Қазіргі қарасаңыз, балалар бір үсті басы топырақ болып, не үсті басы бір батпақ болып та ойнамайды. Қарасаңыз, ата-ана жетектеп алып барады балабақшаға, одан қайтадан үйге алып келеді, үстіңді былғама дейді. Ал енді біз кішкентай кезімізде үстіміз шаң топырақ болып, балалар кәдімгідей асық ойнап, бір-бірімізбен алысып, жаңағы үсті басымыз топырақ-топырақ болып үйге келетінбіз. Міне сол балалық шағың қызығымен қалады. Ал енді келін болып түстік, келін болғанда жаңағы мысалы оңтүстік жақтар сәлем салады. Жаңағы бізде енді осы Талдықорған жақта сәлем салған білмеймін, мен сәлем салмайды. Ал енді міндетті түрде ұзату той болсын, шығарып салған кезде басын сәукелесін кигізеді. Сәукелесін кигеннен кейін ана үйге келгенде бұл келін болып өзін сезінеді де басына орамал байлайды, жаңағы майымен есімен қабылдап алады ғой. Келін болды. Сол келін болғаннан бастап жаңағы бала
кейін бала сүйеді, ода үлкен атана болады. Енді жаңа бала деп кеттік, жалпы балалар егерде өздерінің балалық шақтарында ойнап жаңағыдай, шаң-тозаң деп жатырмыз, сондай шаң-тозаң болып өздерінің энергиясын шығармаса, жалпы психологтарымыз айтады екен, ол өскен кезде жаңағы әртүрлі бір жағдайларға ұшырап қалуы мүмкін дейді. Негативті энергия шығарады, мысалы бір қылмысқа жақын болады деген сияқты боламыз. Жалпы осындай пікірге қалай қарайсыз сіз? Бала бала болу керек деп жатырмыз. Мысалы, көп бала атана балаға еркін жүруге мүмкіншілік бермейді ғой. Мысалы, 10-11 жаста. Ол бұзық болмайды, бірақ үйде тәрбие. Көріп өскен бала тәрбиелі болады. Әгі қазақ айтады ғой, ұяда не көрсең, ұшқанда соны аласың дейді. Сондықтан жаңағы балаға үйден тәрбие. Сонда енді Ербол аға мына жерде дұрыс айтып отыр ғой. Жоқ, мәселе ол тәрбиеде емес. Бір сұрақ қойсам болады ма? Хиджабтың несін айтып отыр? Біздікі хиджаб туралы тақырып болғандықтан мен жаңағы просто тәрбиеге кішкене ғана айтып кеткенім ғой. Осы жерде сен хиджаб ки, не ки деп отырған жоқ. Бала бала болу керек. Түсінікті сіздің. Сіз қандай сұрақ қойдыңыз? Бір сұрақ қояйын. Қолдарыңызға екі конфет берейін. Біреуінің сыртындағы қағаз аршылған, біреу қағазымен тұр. Қайсын жейсіздер? Әрине, енді бұл деген жаңағы барлығы білетін жұмбақ, жалпы әрине, кез келген адам, кез келген саналы адам ол жабық конфетті. Енді сол секілді ғой. Бірақ біз енді, мысалы, қараңызшы, конфетке теңеуіміз керек па? Мен сізге айтайын енді, сізге қарайын. Өткенде Омар Жәлел қыз деген бала деген тавар деп айтып еді, елдің барлығы оған тисіп кетті. Мысалы, сіз бұлай ойлап қарасаңыз, біз болашақ ұлттың анасын тәрбиелеп отырмыз. Қыз бала деген өте үлкен мәселе. Мысалы, біздің енелер келіндерін жақсы болған қалай? Өздер қандай? Өздер кимеше киіп жүр ма? Өздер ұзын өте киіп жүр ма? Өздер бес уақыт намазын оқып жүр ма? Мәселе осы да. Сондықтан баяғыда бір балаға әкесі айтқан екен, әй балам, сен жақсы бол, сен түзу жолмен жүр деп. Сонда баласы әкесінен сұрақ қойып, әке, мен емес қайта, сіз жақсы болып түзу жүріңіз, мен өйткен сіздің ізіңізбен жүрем ғой. Көрдіңіздер ма? Ербол аға. Ұяда не көрсе, шыққанда соны іледі деген. Ербол аға, сөзіңіз аузыңызда. Дәл қазір біз сюжет көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Хиджаб деген сөз мынау жаму, жабу, бүркемелеу дегенге келеді. Мынау хиджаб деген сөз жалпыламада бүркену деген сөзге келеді ғой, орану. Енді қырғыздар бұны біртүрлі, ал арабтар біртүрлі. Біздің қазақтар салт-дәстүрімізге сай, және көшіп қонуымызға сай қылып әдемілеп киді. Орамал, орану ол міндетті шариғатымызда. Адамның әурет жері көрінбеу керек, әйел адамның. Мысалға, кетіп бара жатқан кезде әйел адамның, мынау қыз, мынау әйел, мынау үлкен жастағы деген нәрселер, бөкшелері мен кеуделері байқалмауы керек. Ал қалай орану адамның өзінің еркіне байланысты жүрген нәрсе. Яғни, хиджаб сөзінің мағынасы әурет жерді жасыратын жамылғы. Дінімізде әйел киімінің мақсаты оның әдемілігін жасырып, өзгенің артық назарын түсірмеу. Десекте, хиджаб кию қоғамдағы даулы әрі түйіні тарқатылмай тұрған тақырып. Бұл мәселе төңірегіндегі пікір екі ұдай. Әуретін жапқан мұсылман қызын көрсе, тосырқап, таңдана, кейде түсінбе қарайтынымыз рас. Біреулер хиджаб арабтардың ұлттық киімі дегенді айтады. Қалай десекте, біз демократиялы қоғамда өмір сүреміз. Демек, қалай және қандай киім киетіні адамның жеке таңдауы құқығы емес пе? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін біз хиджаб деген тақырыпты әңгімелесе отырмыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Телефон нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Ербол аға, енді хиджаб деп жатырмыз, жалпы хиджаб деген сөз өзі арабтардан келген дүние. Ал неге енді оранып жүру ғой, хиджабтың түпкі мақсаты? Ал неге осы оранып жүріп арабтардың жаңа хиджабын киюіміз керек? Егер де бізде қазағымыздың өзіміздің киіміз бар ғой, ұлттық киіміз. Бұны Жадыра ханым бір немен айтып өтейін, мен сіздің сұрағыңызды толыққанды. Мысалы, қазір біздің жаңа әпкеміз айтпақшы, жастарымыз еліктегіш. Мысалы, ассалаумағалейкум сөзінің өзін ассалямалейкум деп айтады.
қазақтарды ассалям алейкум деп тіл бұрап тұрғандар көргеніміз жоқ. Баяғы атамзамына келе жатқан төс қойып ассалам алейкум дейді. Ал енді қазір тойлардың түрі шықты, халал той деген шықты. Енді қараңыз, халал той деген сонда бір адал тойдың мағынасын беріп тұр да, сонда тойдың арам болмайды ғой, тойдың бәрі адал болады. Міне мәселе. Бұл жерде жаңағы арақ шарап қойған жерде харам той деп айта алмаймыз ғой. Мысалы, қазір Алла деген сөзді Аллах деп жүрміз, иә? Ал енді сіз қараңыз, жаңа хиджабқа келіп тірелсек. Бұның енді кемшіліктің айналасынан іздей бермей, жан-жағына қарап ойласаңыздар, бәрі дұп-дұрыс. Іштеңі бүлініп жатқан іштеңі жоқ. Адамның қабылдауына байланысты. Мысалы, намаз оқыған адамдарды кінәлайды. Ол адам ғой. Ол да біз сияқты пенде ғой, қателік кетіп қалған шығар деп ойламайды. Оның намазына қарайды есепті. Ал енді хиджабты да айналып кесек соған дейсіз. Енді Ерболаға қараңызшы, арабтардың жаңа хиджабын насихаттағанша, неге біз өзіміздің қазақтың ұлттық киімін насихаттамаймыз? Міне мәселе соған келе жатырмыз, енді қараңыздар. Енді кимешекті кім киеді? Үлкендер кимесе. Кимешек келіншек киген, орта жастан асқаннан кейін. Енді осыларды киіп жүрсе, ешкім үстіңнен жұлып алып қой деген жоқ қой. Тіпті кимешекке бармай-ақ қояйық, басымызға жаулық тағуға қол жетемей жүргенде кимешек қайда кетті, ол жабылы орамал қайда кетті. Мысалы қарасаңыздар, мен енді өзім тойларға барғанда разы болам. Мысалы, Қытайдан келген қандас бауырлар сол кісілерден көрем, жап-жас келіншектерге дейін киініп алады. Ұлттық киіміміз. Иә, ұлттық киім де бар. Бастарына орамалын салып жүреді, қандай әдемі. Ал енді жаңа кейбір кісілер айтады, олар үлкен көрінеді ғой дейді. Сенің үлкен көрінгенің, сенің жас көрінгенің сенің өзіңе керек шығар. Ал енді сенің нәпсіңді тиіп, өзге еркектердің нәпсін қоздырмай, әдемі иманды болып жүргенің Алланың алдында жүзіңнің жарықтығын көрсетеді. Мәселе соған ұмтылу керек. Мысалы, біз өнер адамыз. Мен мысалы той жүргіземін. Осы күнге дейін енді шашымызды міндетті түрде бояу керек деп шештім. Өйткені сахналық адамсыздар ғой. Енді Ерболаға, бірақ жаңағы хиджаб кимеген қыздың барлығы жаңағы иманы жоқ, ашық шашық келіп жүр деген айта алмаймыз, ол айтуға хақымыз жоқ. Енді мысалы сіз қараңыз, енді ашық шаш жүргеннен гөрі жабық жүріп намаз оқып жақсы сөйлеп жүрсе енді әдемі көрінеді. Оны әр ер бала солай жақсы көреді. Өзі ер балалардың бәрі солай қабылдайды да, солай иманды, ибалы жүруін қабылдайды. Ұрыс керіс неден пайда болады? Аха, енді жаңағы оны хиджаб демей, басқаша жаңағы айтып, басқаша қазақты... Енді басқаша іштің өзгертудің қажеті жоқ. Қазақтың кимешегі мен төңірегін айландырып кетсе болды ғой, жаулықпен болды ғой. Соны көрдіңіз бе, қазіргі қоғамда соны түсінбей жатыр, иә? Енді ол үшін білікті, білімді адамдар солай бастау керек қой. Мысалы жаңағы болмайтын дәрілер жарнамалағанша біздің әншілеріміз, әртістеріміз сол киімдермен жүріп, солай жүрсе қаншама мың жаңағы жазылған подписчиктер бар адамдардың барлығы солардан көріп, о, мыналар осы жүр екен ғой, бізде сөйтіп жүрейік дегенге келмей ме? Енді кимешек деп жатырмыз, осы орайда бізде дайындалған сюжетіміз бар екен, көріп алайық. Хиджаб әсіресе түрлі тағылым дәстүрді бойына сіңірген ислам дінін ұстанушылар мен ұлттық дәстүрді қолдаушылар арасындағы даулы мәселенің бірі. Бұл жағдайда жақтаушылар мен даттаушылар хиджаб пен орамалды шатастырмас болар. Сонда тұмшалану араб мәдениетінің үлгісі ме, әлде ислам дәстүрі ме? Басқа елге еліктеу, сонымен қатар жаңағы ислам дінін, яғни дінімізді дұрыс білмеуден деп ойлаймын. Яғни бала туғаннан бастап біз өз ұрпақтарымызға жаңағы ата бабамыздан келе жатқан дәстүрімізді, салт дәстүрімізді, ислам дінімізді ұғындыруымыз қажет деп ойлаймын. Ұзатылып барғаннан кейін қыз бала жаңағы жұбайының босағасын аттаған кезде сәукеленің орнына ақ жаулық таққан, яғни орамал, жаңағы орамал деп осы бастан бастаған, басына жаңағы қыздың тұрмысқа шығып бөтен босаған аттағандығының белгісі. Яғни сонымен қатар бұл кезеңде орамалды басына таққан уақытта үй шаруасына ыңғайлы болу үшін жаңағы шаштары аз тұрмыстық жағдайда жаңағы шаштарының түспеуіне, сонымен қатар қыздардың жаңағы келіншек болғандығының белгісі ретінде. Балан дүниеге әкелген уақыттарда басына жаңағы кимешек кигізген. Өйткені кимешек жаңағы қартайтпайды, марқайтады дейді. Яғни кимешек киген ол мәртебе деп саналған. Біріншіден әйелдің денсаулығына мән берген, екіншіден жаңағы
қыз-келіншектердің бала емізуіне ыңғайлы болу үшін үшіншіден осы кимешекке қарап қыз-келіншектердің статусын жаңағы мәртебесін ерекшелеп отырған. Қазақ қыздарының ерекше жағдайлар болмаса, орамал тақпағаны әлімсақтан белгілі. Мысалы, қазақ әйелдерінің бас киімдері олардың жасы мен отбасындағы жағдайына байланысты ерекшеленген. Бойжеткендер мен қыздар тақия, зере, төбетай, қарқара бөріктергесе, тұрмыс құрған кезде сәукеле, қасаба секілді зерленген бас киімдер киген. Қыздар келін болып түскен соң бастарынан орамалын тастамаған. Біріншіден орамал оның босаға аттап келін болғаннан қартса, екіншіден тазалықтың белгісі. Ал ана атанып, орта жасқа таяған әйелдер кимешек киген. Исламның адам мен қоғамды тәрбиелеудегі мүмкіндігі зор екені белгілі. Тек ислам тәрбиесі мен арабтық тәрбиені ажырата білсек болғаны. Көрдіңіздер, сюжетті көріп алдық. Жалпы айтып жатыр, я, тақия киген, содан кейін уже сәукеле киген, я, одан кейін келіншек болған кезде орамал таққан деген. Ал енді қазір не істеуіміз керек? Кішкентай жаңағы келіншек болған кезде ғана хиджаб киюіміз керек па сонда? Жоқ, қазіргі кезде де, мысалға, жас қыздар кішкентай бөпен дүниеге келгеннен кейін міндетті түрде басына орамал байлап отырады. Одан кейін ары қарай тамаққа бар, тамақ жасаса да орамал. Дұрыс қой, енді сол айтып отырмын ғой, келіншек кезінде ғана ма деп. Ал мектеп жасындағылар сонда не істейді? Мысалы, сіздер қараңыздаршы, жаңағы хиджаб туралы айтып отқан адамның барлығы оранып тұрған адамдар айтып отқан жоқ, оның бәрі жалаңаш, кәдімгі өзім секілді жүрген адамдар айтып отыр, иә? Дұрыс па? Мысалы, үйленбеген адам неке қиюға хақы жоқ. Сен мысалы өзің кимегеннен кейін хиджаб жайлы сөйлеудің өзінің үлкенінде ол мәселесі. Сондықтан әр нәрсенің бұның мән жайын білу керек. Сен мысалы біреуге айту үшін сен ол мәселеден өзің хабардар болуың керексің. Өзің жасап жүрген нәрсені ғана айта аласың, ал қалған затқа хақың жоқ. Мысалы бізде көп адамдар тілмеген айтады да, өздері бірақ оны жасамайды. Мысалы жаңағы ақ жаулықты осы кісінің басында келін болғанда кигізді ғой. Дұрыс, Ербол аға. Енді қазір жаңа сюжеттен көрдік қой. Жалпы сонда біз арабтардың киімін біздің ұлттық киіммен шатастырып алған жоқпыз ба? Шатастырып алатындар бар енді. Ол таңда өзінен ғой ол. Енді жек адамдардың мәселесі. Мысалы қазір сіздер енді Францияның киімін кисіздер ғой, киіп атсыздар. Мысалы ана Германияның киімін кисіздер ғой. Оны ешкім сізге шектеу қоя алмайды ғой, мемлекет шектеу қоя алмайды. Енді Гүлнар ханым, сіз қалай ойлайсыз? Жалпы арабтардың киімі мен қазақтың киімдерін шатастырып алған сияқты. Иә, менің енді бағанадан қарап отырсам, бұл арабтардың киімі деген жаңағы хиджаб. Ол хиджабты міндетті түрде басқа адам кию қажет емес. Енді олар еліктейді, мен өзімнің ойым. Еліктеуш өте бізде көп рөл атқарады. Оған мысалы ерден бірден көретін болсақ, міндетті түрде біз сол адам сияқты киінгіміз келеді. Көрдіңіз ба енді, Ербол аға, сіздің түсінігіңізде жаңағы барлығын айтып кеттіңіз ғой, сіз солай ойлайсыз. Ал қазіргі қоғамымызда оны түсінбей жатыр деп айтып отырмын ғой. Түсінбей жатыр, хиджаб деген не ол? Енді осы турасын айтайыншы мен сізге. Киімі деген не ол дегенді мүлдем білмейтін жастарымыз да бар шығар, иә, қазір. Біздің қаншама жастарымыз Сирияға өтіп кетті. Оның өз қоғам қанша қасірет әкелді, қанша ата-ана жылады. Енді соның барлығы неден келеді? Оның барлығы сол жаңағы білімсіздіктен келеді. Ал енді дін жағынан хабары бар адам балаларының масқабы қандай екенін, оның ұстамы қандай екенін соның бәрін біліп отырады да. Ал енді сіз одан бейхабар болсаңыз, өзіңіз жаңағы 70 жыл совет өкіметінің құрсауында болдық деп өзіңмен өзің жүрсең, о балалар қайдан тәлім алып жатыр, қайдан біліп жатыр, сол жағына мән беру керек. Сол үшін мен өзім практика ретінде айтып жатырмын сіздерге. Кәдімгідей ата-аналар бірінші білу керек баладан. Мысалы, қазір сіз онлайн оқыту үшін кішкентай бір жастағы балаға өзің көмектеспесең, ол бала қайдан біледі? Мысалы, оның бірінші сыныптың баласы өз енді ғана көзін ашып жатқан бала. Төтенше жағдайға байланысты міне биыл бірден басталып кетті. Сол үшін ол әл нәрсенің алдын алу үшін білетін адамдар, үлкен ересек адамдар ақылғаса бойланып, соны отырған жерде үйде мысалы бастау керек ақырын ақырын. Мысалы біздің бабаларымыз жеті шелпекпен міне дінімізді алып жоғалтқан жоқ. Жоқ, дұрыс қой. Сол сияқты әр нәрсе бабадан алған. Кимешек мысалы үйде бір адам кисе, бұл ниет деп сұрайды. Соны енді кимешек кигізу үшін не істеуіміз керек? Не істеуіміз керек? Оны өзімізден бастауымыз керек.
Енді мына жерде Ерболдың сөзіне қарап отырсам, бұл кісі хиджабты міндетті түрде ки деген сияқты. Енді қараңыздаршы, хиджабты кимешекке ауыстыруымыз үшін не істеуіміз керек? Ал сонан кейін мен бір нелерді қазақтар көрім. Ер адамдар мына жерде жап-жас сақал қойып алып, былай қып, ол жарасып тұр ма, жараспай тұр ма, оған ештеңе қарап атқан жоқ. Одан кейін бір шалбар киіп алады. Қысқа. Иә. Ол қандай діни ағымдардың несі? Мен түсінбеймін. Оның қасында әйелі кетіп баратады. Жаңағы ол да сондай хиджабын киіп алған, баласын жетектеп алған, ол да киіп алған. Ал енді жарайды. Олар енді біздің мұсылмандар, енді өзіміздің қазақтың адамдары. Ол анау арабтан бізге алып келген жоқ қой. Неге ол мысалға жаңағы біздің қазақтар сияқты киініп үйге барғанда баласын тәрбиелесін? Ондай адамдарды көрсек, қазір көшеде шошимыз, иә? Расы керек. Я Ерболаға. Міне, сіз қандай жаңағыдай көзқарастасыз сондай адамды көрген кезде хиджабты оранып алған? Хиджаппен мен қорықпаймын. Мен өйткені құрметтеймін оларды. Ол өзінің дін ұстанымы, оған шектеу қоюға болмайды. Ол әр адамның өзінің қалауы. Бір мысал, қазақтарда христиандар бар, буддалар бар. Ол сол секілді жаңағындай әр салаға бөлінеді. Оларды біз құрметтеуіміз керек. Мысалы, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам сүннеті адам адамға нәсілге бөлінуге болмайды. Оны құрметтеуіміз керек. Әр адам киімде тұрған ештеңе жоқ қой. Мүмкіндік беру керек. Ол бір уақыттарда өзінің үйіне қайтып келеді. Сол үшін біз жақсы болуымыз керек та. Біз көрдіңіздер ме? Біз жаңағы қоғамды екі көз қарасқа пікірге бөліп, мынау деп бит көзге шыққан сайын адамдар бір түрлі қарай бастайды. Ал араласып, мән бермесе, олар қайтып келгенше біз қанша күтуіміз керек? Соны айтам. Біз оларды қанша күтуіміз керек қайтып келгенше? Қанша күтпейсіздер, өз жолдарыңызбен жүре берсеңіздер, ол өздері қайтып келеді ғой. Мен сізге айтайын, басымнан өткен жағдай 96 жылы орталық мешітте Алматыда. Бір мини юбка киген қыз мешке кіріп бара жатыр еді. Бір ер азамат мәшинесінен секіріп түсті, ей қарындас деді, қайт артқа деді. Қазір мешітке бір қадам аттайтын болсаң, мен тура осы жерді сені атам деді. Қазір осыны жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз көрермен. Сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Менің айтайын дегенім, мынау шын жыласа, соқыр көзден жас шығады деген мақал бар. Сын жыласа, соқыр көзден жас шығады деген мақал бар. Бұл діннің бізде сауатсыздығынан осының барлығы. Жаңағы хиджаб кию, сонан кейін сақал жіберіп, мұртын алып тастау, мұртсыз сақал жібергенді мен осы күнге дейін көргімді, осы күні шоқшитып сақал бар, мұрты жоқ. Рас. Ол біздің мына қазақтың ата бабасынан мен соны көрмедім ғой. Қанша кино көріп жүріп, қанша кітап оқып жүріп, мынандайды көргім жоқ. Сосын жаңағы шолақ сым кию деген әгі. Әйелдер басы көзін түгелмен орап алып тұмшаланып жүру деген, бұл енді біздің қазақ жастарына бұл бір келген бір не деп айтуға болады, бір келген сондай бір не жаманшылық. Енді бұл діннің бізде діннің сауатсыздығы барып тұрған. Діннің сауатсыздығы. Бұл үшін жаңағы көрінген жерге молдан ала бермей, дұрыс адамдарды қойып, жастардың арасына бұрынғы совет үкіметі комсомол қалай тәрбиеледі, солай тәрбиелеу керек. Көрінген жерге күпәйкесін жайық болып құран оқып атады жастар. Бұл деген дәрет алу керек дұрыстап. Сонан кейін бар бес уақыт намазын оқу керек таза жерге. Ал тәшкісін итеріп жүрген күпәйкесін кеше салады да ана жерге барып құран оқып атқанын көремін, мына жерге барып құран оқып. Бұл осы дұрыс емес, бұл жағдай. Осыны айтайын дегенім осы ғой. Көрермен, хабарласқаныңызға көп рахмет айтамыз. Жалпы көрермен, хабарласқан көрерменмен келісесіздер ме? Ерболаға келісемін. Енді әркім өз пікірін айтуға құқылы ғой. Әркім өзінің. Енді жаңа жерден айтайын. Жаңа сұрағымызға оралайық, иә? Содан сүйдеді жаңа азамат. Соң қыз бұрылды да жылап кетіп қалды, артқа келді. Содан кейін мен имамдарға сұрақ қойдым. Осындай жағдай көрдім. Сонда ана жігіттікі дұрыс па, жоқ? Қалай болар еді дедім. Әй, қателік істеген екен депті. Енді ол қыз өмір бақи мешітке кірмей кетеді ғой депті. Ол кіру керек еді деді. Сонда ана жерде жүрген қыздардың барлығы ұзын өтеге көріп, келе-келе ол орнына келер еді ғой депті.
Көрдіңіздер ма? Сол секілді. Сонда Ерболаға айтыңызшы, жалпы хиджапты қолдайтын, жаңағы оранып жүруді қолдайтын адамдар неге бірден ойлайды? Хиджап кемесе ашық-шашық кейіну деп. Олай емес қой? Олай емес, әрі. Жоқ, енді хиджаптың, сізге енді, сіздер алып білесіздерді, жаңа хиджап дегенде, жан арабтардың қап-қара киініп жүрген бетіне паранжесі бар адамдарды ойлайсыз. Жоқ, ол паранжа деп. Ал енді мысалы қазір біз көзіміз үйренді, тойларға барамыз, қандай әдемі қарап отырып көзің тойатты, әдемі ұзын киім киіп жамылсын, жамылып келген адамдарға қарайсың да шіркін ай деп отырасың да, шыны керек қызығып отырамыз. Енді болашақта өзіміздің де үйімізде отбасымызда сондай келіндеріміз қыздарымыз сүйіп жүрсе ғой деп қызығып отырамыз. Неге? Өйткені мысалы жаңа қарап отырсаңыздар, еркек адамның әйелін қаншалықты қызғанатындығын дейді, үстіндегі киіміне қарап бағала дейді. Міне мәселе қайда жатыр. Бұрынғы кезде. Ал енді жаңа Тайсонның сөзі бар. Ашық шаш жүрген қыздардың үйінде намысы бар еркек жоқ деген деп. Көрдіңіз бе? Жоқ. Ол айтыңыз, айтыңыз ойыңызды. Мына жерде Ерболдың сөзіне қарасаң, тіпті енді қыздардың барлығы жаңа ашық-шашық киініп жүрген дейін елсейді ма? Ашық-шашық киініп жүрген қыздарымыздың барлық дұрыс болмай қалды ма? Сіздің енді, мен енді өз басым... Өзімізде қыз өсіріп атырмыз ғой, бірақ енді дегенмен енді өз пікірімді айтып жақсы, Ербол аға, сөзіңіз аузыңызда бізге хабарласқан көрермен бар екен. Көрермен тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламалейкум. Саламатсыз ба? Алейкум ассалам. Мына жүрдашын көріп отыр едім. Енді мына көп нәрсемен келісіп отырмын, мысалы Ерболдың да мына апайменен келісіп отырмын мен. Негізі мынау дінді қазіргі біріншіден бизнеске айландырып жібергені, мына салалардың өте көбейіп кеткені, жаңа кісі айтып отыр, екі сақалдарды қойып алып небір жас жігіттер өздерін албасты көрсетіп жүргені, сосын хиджап хиджап деп, мынау мен бір екі үш рет қажылыққа барған бір жігітпен сөйлескенмін өзі 45-50-де. Сол арабтармен сөйлескен екен, мына Катар елінде, Египет елінде. Мына хиджап деген сол исламға негізі басында қатысы жоқ деп айтқан екен. Бұл мынау ауа райына күн ыстықтығынан бетін көздерін жауып, еркектерде бастарын несін жауып, сонымен осыны біздің шарлар соны шығарып жіберген деп айтады. О да дұрыс. Түсінікті, дұрыс айтасыз. Сосын енді Ербол өзі тамадамын дейді. Тамада деген сіз тойдың ішінде жүрген жігіт қой. Мен мысалы қазір оқып жатыр қыздардың талақ, сол хиджап имин беттерін жапқан қыздардың, мысалы жаңағы ешкі сақалдар ғой, былайша айтқанда қыздарды жаңағы жезікшілікке өздері салып отыр ғой, біріне бірі беріп кетіп. Вообще бұның емші мына өкімет билігінен алып ондай бәленің бәрі құзу керек ау деймін, баяғы революция кезіндегідей. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Түсінікті, түсінікті, рахмет. Жалпы жаңа көрерменіміз айтып атыр, иә, хиджап деген арабтардың жаңағы ауа райының қолайсыздығына байланысты киіп отыр деп, иә. Ал бізде ауа райы мүлдем жаңағы ондай емес, иә. Ондай емес. Бізде қысымыз қыс, жазымыз жаз, күзіміз күз, көктеміз көктем дей, бәрінде де бар ғой. Сондықтан енді осы менің келінім бар, ұлым бар, оларда намаз оқиды, бірақ жаңағындай хиджап кимейді. Намаз оқыған кезде жаңағы несін киіп шығады, оқып алады. Күнделікті үйде? Иә. Жаңағыдай өзімен сақ киініп жүре береді. Кәдімгідей жүреді. Бала шағасын мектепке апарады, алып келеді, кәдімгідей машинасын жүргізіп жүр. Ешқандай осы хиджап дегенде ұлым да ондай кимейді. Намаз оқып, ол мұсылманның бес парызының біреуі. Түсінікті, Гүлнар ханым, бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап отырмыз көрермен, саламатсыз ба? Аға, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Аға, сіздер мына хиджап жайлы айтып отыр екенсіздер, бағанадан көріп отырмын. Сіздердің жаңағы хиджап киіп, мына ер адамды сақал жіберіп, мынандай шалбар киіп жүргеніне мен өзім, өз ойым қарсымын. Оны адасқандар деп санаймын. Өйткені дін жағынан дұрыс ұстанбайды, кейбір мына хиджап киіп оранып жүретін семьялар бар, солар жеті шелпек таратпайды, жеті шелпек пісіртпейді, сондайлары бар. Содан кейін хиджаптың бәрі кигені ар жағында таза деп ойламайды, өйткені оның ішінде де
жана урлук жасайтындар бар, кылмыш жасайтындар бар деген ой естиген бар, иә. Өте жақсы. Аха. Содан кейін мини юбка дейді. Мини юбка бәрі келмейді. Мында басқа да жақсы киімдер бар. Кеудені жабатын ұзын юбкалар бар, сәнді киімдер бар қазіргі заман талабына сай. Ол тек қана бәрі мини юбка киіп, қалайша дана күнәһар деп ойламаңыздар. Сол мен айтарым. Көрермен. Мен қарсымын. Өзіңіздің классикалық киіміңіз киіп, қазақ болып қалғаны дұрыс деп санаймын. Көрермен, рахмет сізге. Ойыңызбен бөліскеніңізге, Ербол аға. Мына жерде көрермендер сізді көрді. Әр түрлі адамның ойы бар ғой. Бірақ ол кісілер қай мамандықта, қандай ойда, қандай пиғылда ұстанып, қандай білмейміз ғой. Ол телефон сыртында айтып отыр. Енді қараса классикалық өзіміздің қазақи тұрғыда дейді. Біздің киіп жүрген киіміздің бәрі қазақы емес қой. Былай қарасаңыздар. Қазақы деп айтатындай бізде не қалды қазір? Бізде өзі жүйрік аттарымыз бар еді, оның өзі Қырғызстанға өтіп кетті, көкпарымыздың өзі. Ербол аға, енді бар еді, оның өзі жалпы өзіңіздің де балаларыңыз бар ғой, оның ішінде қыздарыңыз бар, иә? Жалпы қыздарыңыз хиджаб кие ма? Қыздарымыз хиджаб кимейді. Өйткені ол өзінің ер азаматының таңдауына байланысты. Болашақта әзірге ұзын киінеді. Көбіне ашық шаш жүргізгенге онша қаламаймыз. Анасы да ол менің жеке пікіріме қарап тұрған жоқ, ол анасының да, ол әжесінің де. Ол жалпы біздің өзіміздің әулетіміздегі дүние. Жаңа біз мысалы айтып атқан дүниеміздің барлығы ол жалпы өзіміздің ішкі ой пікірлерімізбен бөлісіп атқан дүние. Енді кейбір адамдар оның жартысынан көріп қалды, мүмкін басқа пікірге келіп қалды, мүмкін. Мүмкін толпасынан көріп мүмкін. Рахмет, Ербол аға. Телефонымыз бар екен, тағы хабарласқан. Тыңдап отырмыз көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Жадырап отам. Жерде Гүлнар ханым келіп отыр екен. Тағы жігіттің атын білмеймін. Мына мырза келіп отыр. Ербол. Мен мынау ер адамға айтайын деген ойымды айтайын деп едім. Тыңдап отырмыз, айтыңыз. Иә, сіздің анау айтып отырған киімде тұрған іштеме жоқ деген әңгімен айтып отырсыз. Ол дұрыс емес. Мен Гүлнар ханымның несін жақтаймын. Хиджабқа мен қарсымын. Өйткені ана өзбекке барсаңыз, өзбектің музыкалары ойнап атады, өзбектің киімін киіп алады. Қай қалғы екенін білесіз. Арабыңызды бұса, арабтың өз музыкасы мен киімдерімен көреді. Қазақтар неге біз өзіміздің қазақтың киімімен, кимешегімен, көйлегімен, қамзолдарымен неге көрінбейміз? Бірақ мен оны жастарға кінә қоймаймын. Апалардың, әжелердің өздері современный киініп, жаңағындай анадай киімді, кешіріңіздер, орысшаның неғып біткені, сондай киімді киіп көрсетпегеннен кейінгі жастарымыз қалай оны үлгі алсын деп ойлаймын. Содан кейін мынау жаңағы басы көздерін орап алып тұрып, құдайдың ыстық күнінде үсті бастарын жаңа қыздар, ой, келіншектер киініп алады, онан балаларын, қыздарын киіндіріп қояды. Содан кейін мини юбка деп жатыр, жаңағы қысқа кигеннің бәрі бұзық қыздар емес, ойламаңыздар. Хиджабты жаңа ұзын киімді киіп алып жүргендердің де талай әртүрлі нелер іс әрекеттері бар. Сондықтан да мен хиджабқа жалпы қарсымын. Қазақ па? Қазақша сөйлесін, қазақтың әнін айтсын, қазақтың киімін кисін. Сол менің айтайын деген. Назарларыңызға рахмет. Раушан апа, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет айтамыз. Дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, мен сұрағым бар еді. Тыңдап отырмыз. Сізге отырғандарға. Мысалы, біздердің көршілеріміз осындай киім киеді, ондай пәренжі ма, хиджаб па,
Бірақ ешкеме қатынаспайды, садақа мерекеге бармайды. Тек ана сақалды мұрттылар келеді, солармен қатынасады. Анандай өздерінің нелері бар, үйім бар ма, бір мәселе бар. Ана әр ораза, құрбан айтты, қойларын, продуктісін бәрін әкеп тұрсайды. Мұндай несін, үйім бар, бар ғой, ұнын, майын, етін, бәрін. Мен ойлаймын, осылар бір нәрсеге кіріп қойып, бұларды біреулер қаржыландыратын шығар деп. Олмаса үй ішіме жұмыс істемейді, еш жерге шықпайды. Бірақ қарапайым халықтан, жан-жағымызда адамдардан жақсы жасайды. Қарап отырсам, сондай бір нәрсеге кіріп қойған. Әйелі бәрі сол киімде жүреді. Соған мен мына жерде отырған кісілер қалай қарайды екен деп сұрақ қойып жатқан. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Мен енді өзім ойлаймын, бұл діни ағымдардың шатасын бір несіне кірген. Мысалы, мешітке барған кезде ер адамдардың кейбіреуі бір дінді қабылдап кетеді, ол отырып намаз оқымайды. Қарасаң, біз сәждеге басымыз тигізіп намаз оқытады ғой. Міне, сонда ана кісілерді бүйтіп ақырын қарап қоясың ғой енді. Сонда ол басқа ағымдағы шатасып жүрген адам деп мен өзім ойлаймын. Басқа ағымның жетегінде кеткен дейсіз. Жетегінде кеткен деп айтуға болады. Енді көп кеттім топырақ шашуға, өзімнің пікірім, өзімнің ойым мен. Біреу анандай, біреу мынандай деп айтқан жоқ, просто көргенімді айтамын енді. Ербол аға, сіз қалай ойлайсыз? Мен ол адамдар туралы хақым жоқ айтуға. Өйткені мен ол адамдарды көргем жоқ, көрші болғам жоқ. Сондықтан мен жабық қойып қоямын ол теманы. Жоқ, ол мәселе көрші емес, бірақ біздің қоғамдағы бар нәрсе ғой. Бұл кісі жеке адамның жеке көрші туралы сұрап жатыр. Ал енді жалпысына келетін болсақ, жаңа мен тағы да айтып өтейін, адамдардың барлығын құрметтеуіміз керек. Адамдардың барлығын неге кемшілік іздейміз? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ассалам айтады, кімде кім кемшілік көретін болса дейді, өз басында болғаннан кейін көреді дейді. Яғни біз адамдардың үйтіп жіп кетізіп тере беретін болсақ, өзіміз періште болып кетпейміз бе? Сондықтан біздің өзімізде де бар мәселе. Сондықтан бәріне түсінікпен қарау керек та. Уақыт емші. Рахмет, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Сіздер ме? Хабарды жүргізіп отырған журналист ханым, және қатысып отырған мәкісілерге үлкен сәлем. Сәлем айтыңыз ба? Айтайын деген ойым. Біз жастарға болсын, орта жастағы болсын, хижап кидіремізді бәрілеп жатқанша, үлкен адамдарға киім-кешек кидіремізді деп әуреленіп жатқанша, одамда үлкен адамдарымыз ұзын көйлек кисе деп ойлаймын. Сіз айтып отырсыз ғой. Көшелерге барғанда 70-80-дер мөлшерінде үлкен адамдарды көремін. Не, сым киіп алған, бұттарына аяқтары қисайып кеткен. Сол енді кетіп бара жатқанда сырт бойынша қарасаң, тура маймылдың жүрісі жақсы енді. Дөрек айтқанда кешіресіздер ондай. Ана естіп отырған сол сым киген апаларымыздан кешірім сұраймын. Енді сонда да өз ойымды айтайын деп отырмын. Сол кісілер жаңағы аяғының дефектісін, орысша айтқанда, қазақша айтқанда кішкене қисайған аяқтарының көрсетпес екен дейсіз ғой сонда. Кішкене дүзеден төмен тобыққа жеткізген көлік кисе дұрыс болар еді. Түсінікті көрермен, рахмет сұрағын. Қизатты да қоя тұрайық, кимешекті келегеде киер. Енді бәр қазіргі мәселе сол. Жастарға не кінә қоямыз? Қысқа киет деп, мини юбка киет деп. Ал енді үлкен сол 70-ден асқан апаларымыз сондай киіп жүргенде, солар қандай үлгі береді өзінің келіндеріне? Көрермен, біз сізді түсіндік, көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Хабарымыздың да аяқталуына біраз секундтар қалды. Енді хабарымызды қорытындыласақ. Ербол аға. Мен енді өзім бір ауыз өлең шумағымен қорытындылайын. Анамның кимешегі деген. Бабамнан қалған сый кешегі, анамның басындағы кимешегі. Қасиеті болмаса қадірлейтін киелі деп басына кимеседі. Қазағым дәстүрінен жаңылмаған, бекерге шылауышты тағынбаған, кимешегін киіп жүрген әйелдердің омырауы бастары ауырмаған. Сондықтан оранып жүрген жақсы. Рахмет. Менің айтарым, енді әр адам өзі не кисе де өзінің міндеті ғой, бірақ осы қазағымыздың салтынан аспай, осы қазағымыздың бұрынғы киген киімдерін де ки деп айтпаймын, бірақ
әр нәрсенің өзінің орнында, өзінің уақытында ыңғайына қарай киінген дұрыс деп ойлаймын. Бүгін енді студиямызға келіп, салиқалы әңгіме құрғандарыңызға көптен-көп рахмет айтамыз. Біз хабарымызды аяқтайық. Қымбатты көрермен, ертең дәл осы уақытта сыралғы хабармен бірге болыңыздар. Ал мен бүгін өздеріңізбен қоштасамын. Сау болыңыздар.